Бүгін құрамы жығалының 1091 күн эфирде заман студияда сілерінің мен Шевкет Наматулаев, Селям Лаев ве бөле бір мәліматыларынен таныш етмеге азырымыз. Русияда мұхалифет фальджы Ильдар Дадин азат етілді. Бөле қара рулы жағына ұмыт еті едім. 11-5 күнлі капыз джезалары, ижғалжилер қырым татарларға қаршы басқаны девам етелер. Прокурор Давид етілмесіні талап еттім, ләкен қады Мажилянский рет етті. Киев меркезінде итибар маршрут керілді. Украина! Русияда мұхалифет фальджы Ильдар Дадин азат етілді. Бөле қарарыны бүгін Русияның юқары мақкеме президиумы чықарды. 2015 сенесі декабрь айында Дадин Русияда Путин режиміне қаршы бірдемлік наразылық акцияларына кечергені үшін 3 жылға апске ташланды. Оны дефаларже митинг қайделеріні бозғанында қабатладылар. Біраз сонра жеза мүддеті ярым елға эксілтілді. О азат етілуінен бағылы шикаетіні адвокаты берген, сонра есе Айна Риджанин Русия баш прокуратурасы мұражат еткен. Я ожидала такое решение последнюю неделю. Сонки брафта деваманда бөле қарар ұлы жағына ұмыт еті едім, чүнке анаяса мақкемесі Ильдарға қаршы чықарылған қарар қанусыз ұлғаны білдіріп, ол ляғу етілмек керек ұлғаны сестендірді. Шикаят юқары мақкемеге берілгенінен мақкеме отырыш күні белгіленді. Тежірбеге көре отырышны бір еда үш айдан кечірілмесі белгілене, бізім еш бойынша есе бірден кечірілежегі белгілі болды. Прокурорда Ильдарға қаршы чықарылған қарар ляғу етілмесіні талап етті, ойледе қарар қабыл етілді. Халқыра севиеде оған шамата іш нәтижесіне тесір етті. Надежда Савченконы апске ташладылар, шаматадан сон азат еттілер. Павленскіні қапаттылар, шаматадан сон оны да азат еттілер. Ильдар эсас сияси мабус олды. Русия есе сияси мабустер олмағанны көстермек үшін Дадинны чықарғандыр. Ақтемчей Гоземнисти Интернешнлның марузасында намус мабусы оларақ танылды. Бұны оның адвокаты Николай Полозов білдіре. Халқара оқу құрчалайжы тешкеляты ешғалі ұлынған қырымда сөз сербеслігі митинглер кечірілігі да ада зияде сыңырланғанны қайдете. Бұне бір-бір Украин қытасында чалышқан сайтлар ярмадыда блок етілгені білдірілі. Эсас басқылар қырым татарларға қаршы ұлғаны қайдетіліп, олар арасында Ақтемчей Гозға қаршы 26 феврал іші бойынша мақкеме кечірілгені. Марлен Мустафаевге 11 күн оңа қол тұтмаға шыққан 10 кішіге есе 5-шер күнлік қапыз жезасы белгіленді. Адвокатларының сөздеріне көре қарарларыны шығарған Ахметжеттің Киев район мақкемесі ақшам саат 11-ге қадар чалышқан. Түнебін саба Русия селялы құбетлерінің қадимлері Ахметжет жеварындаки Каменка Бұғырша қасабасында яшаған Марлен Мустафаевның евіне басып кірділер. Евінде тентув кечіріп, оның озыны экстремизмнен Курешов меркезіне алып кеттілер. Оңа дестек көстермеге келген қомышуве яқынларыны да тұтып, полис бөлігіне алып кеттілер. Андан доғыры мақкемеге. Мақкеме ақшам 11-ге қадар конвейер шекілінде қарарларыны шығарды. 11 инсанға 5 күнлік мемури апыс жезасына белгіледі. Марлен Мустафаевны 11 күнге апыске ташлады. Дестек көстерген қомшыларына қанунсыз топлашов кечірілгенінде қабатладылар. Ербіріні 5 күнлік апыс жезасына белгіледілер. Русия матбуат васталары мақсус операция нәтижесінде Хизбут Тахрир азалары яқаланған деген хаберні берді. Мустафаевны интернет вастасынен Русияда экстремистик танылған тимсәлдер тарқатуында қабатладылар. Прокурор ве делілсіз адвокат Эмиль Курбединов түневін евінде тентув кечірілген Марлен Мустафаев кенезбетен кечірілген мақкеме тұплашуы аққында еке етті. Айтқанна көре ерші қанунсыз кечірілгендір. Сан Кедерсіну ВКонтакте сайфесінде экстремизмнен бағлы бір шейлер деп жеткен. Хизбут Тахрирнен бағлы екен мыш. Мен прокурор Давид етілмесіні талап еттім, ләкен қады Мажилянский рет етті. Бұне бірабер бұ язылуларнен бағлы нетиже шығаражақ нутихасыз чағырылмақ керекілігіні білдірдім, кенеді қады қаршы чықты. Скриншотлар олған диск өгренілмесіні талап еттім, қады бұны да рет етті. Ершей бөле шекілде кечті. Біз бұл қарарға шикаят береміз. Естественно, мы данное постановление будем обжаловать.
Киев меркезінде итибар маршы өткерілді. О, Януковичның мемлекеттен қашқанның учиылығына бағышланғандыр. Анда «Свобода», «Национальный корпус» ве «Правый сектор» азалары иштырак еті. Иштыракшылер маршылы «Небесная сотня» аллеясындан юқары шураға қадар юруш яптылар. Депутатлардан украинлеріні ичтимай жеттен қырсылықына тоқтатмаға талап еттілер. За нами правда! За нами сила! Мы понимаем, что до этой власти загалом и до бу юқары шураға хаялларымыз йоқ. Біз оларға да зияде беля чығармаң дейміз. Ишғал олынған территорияларда сайлаулар кечірілуінен бағлы қанунны қабыл етмеге керекмей. Украинлерінің яшайышыны феналаштырған қанунлар олмамақ керек. Нефақаға чықуф яшы арттырылды, мөстелерінің приватизациясы кечірілді. Донбас статусынен бағлы анаясаға дейіншмелер кірсетілмемек керек. Украина шадама Дмитрий Фирташ Венада махкеме салонында яқаланды. Анда о Бірлешкен Америка девлетлеріне экстрадиция япалмасы қарарынен бағылы шекает бақылайды. Фирташ махкемені ютқызды, енді оны Америка махкемеге желп ете біле. Бұне бірабер Фирташ яқаланмасына Испания прокуратурасы ордер чықарған. Украина олигархына 18,5 миллион доллар миқдарында қапар беріп, Индистанда титан қазмасына рухсет алмаға істегендір. Иш адамына 50 елға апсханеге қап пап бутон мулькана тутып ала білелер. Махкеме қарары бойынша не айта білесіңіз? Бұрши, бір-бір. Бұл не демек? Күрешмеге девам етекміз. Крым-татар ержесі Джамала Юна премиясының версиясына көре 2017 сенесінің ең ее Украин ержесі олырақ танылды. Джамала бірден үш мукафат қазанды ең ее сол артисті, ең гузел ерве, ең яқшы дуэт номинациясында. Мукафатландыров Мирасима Туневон Киевде өткерілді. Ғалипна юзден зияде музыка эксперті белгілеген. Бүгінгізге қайырлы күндер тілеймін. Дайыма атайрылы ол ұнас, бізден айрылманыз, көрішкенде.